Қарағанды облысында 150-ге жуық елді мекен және автомобиль жолдары қатаң бақылауға алынды. Бүгінгі күні төтенше жағдай департаментіне қарасты 3440 адам мен 1200-ге жуық техника тасуын дайын тұр. Қазір аудан қалалардан қар шығару жұмыстары үздіксіз жүріп жатыр. Өңірдегі кейбір өзендердің арнасы толған. Мәселен, Нұра өзенінің деңгейі қалыпты мөлшерден 1,5 есе жоғары, дейді қазгидромет мамандары. Сондай-ақ атқан жердің тоңы орташа есеппен 158 сантиметрге жеткен. Күн күрті жылынса, еріген қардың суы жерге сіңіп үлгермейді. Салдарынан елді мекендерге қауіп күшейеді. Биыл қызыл сумен күреске 3 миллиард теңге қаржы бөлінгенін атап өткен жөн. Самарқанд су қоймасынан 3 текше метр секундына шығыммен, Ынтымақ су қоймасынан 8 секундына 8 текше метр көлемде санитарлық жаңа су төгілулер жүргізілуде. Қазіргі уақытта барлық су тасқыны қауіп учаскелерде алдын алу жұмыстары жүргізілуде. Дайын жаңа қорлар дайындалуда, резервте. Айта кетеді, тоқтала кететін болатын болсақ, 4836 тонна жанар жағармай, 391 тонна азық түлік, 88 000 тонна инертті материал және 1188 бірлік техника жоғары дайындыққа келтірілді.